Түлкі мен бөдіні. Түлкі мен бөдіні екеуі айрылмас дос болыпты. Екі дос талай жерді шарлапты, талай қызық көріпті. Күндерде бір күні, досым, мені бір күлдірші депті түлкі. Жарайды, күлдірейін. Сен менің артымнан ерді отыр, мен шамында отырамын депті бөдіні. Сонымен бөдіні ұшыпты да отырыпты. Түлкі желе жортып, еріпті да отырыпты. Bir жерге келсе, bir кемпір сиыр сауып отыр екен. Шалы бұзауды ұстап тұр екен. Бөдені ұшып барып, сиыр сауып отырған кемпірдің басына қона кетіпті. Түлкі анадай жерде тығылып қарап тұрыпты. Бөденені көре сала, кемпір, қозғалма, мен мұны төбеңдегі бөденені соғып алайын депті шал. Жарайды, бірақ қатты соқпа депті кемпір. Шал жерде жатқан күректі алып, салық балғанда бөдені ұша жөнеліпті. Күрек кемпірдің басына тиіп, кемпір құлапты. Шелектегі сүті төгіліп қалыпты. Түлкі шексілесі қатып күліпті. Досым, күлдің бе депті бөдені. Күлдім досым, күлдім. Разымын досым, разымын депті түлкі. Күндерде бір күн түлкі: ал досым, енді мені бір мақтап тұрып қорқытшы депті. Қатты қорқытайын ба, ашуланбайсың ба деп сұрапты бөдені. Жоқ, ашуланбаймын, қатты қорқыт депті түлкі. Жарайды, қорқытайын. Бірақ сен көзіңді тас қылып жұм. Мен сенің төбеңе қонып, екі қанатыммен көзіңді жабамын. Содан кейін сен жүрді отыр. Оңға десем оңға, солға десем солға жүр. Қашан мен төбеңнен ұшып, көзіңді аш дегенше ашпа депті бөдені. Сонымен бөдені түлкінің төбесіне қонып, екі қанатымен көзін жауыпты. Түлкі көзін тас қылып жұмып, бөдененің жүрдеген бағытына жүріпті де отырыпты. Осылай жүріп келет. Бір кездерде бөдені: аш көзіңді деп ұша жөнеліпті. Түлкі көзін ашып жіберсе, тазы ерткен бір топ аңшыға таянып қалған екен. Аңшылар қызыл түлкіні көре сала қиқулап қуып беріпті. Түлкі қашып беріпті. Әрі-бері қашқан соң түлкінің алдынан қалың орман кезді болыпты. Түлкі жалт беріп орманға келіп аңшылардан әзер құтылыпты. Bir кезде бөдене келіп: қалай досым, қорықтың ба деп сұрапты. Қорқытқанда осылай қорқыт деп бедім деп түлкі бөденені басталып жемек болыпты. Бөдене түлкінің алдында тұрып: досым, ұзақ жылдар дос болып ойнап күлдік, талай қызық көрдік. Қазір мені жегелі тұрсың. Қайтем, жесең же. Бірақ осы күнге дейін аты жөнімізді сұрап біліскен емеспіз. Жесеңді атымды айтып жесейші, ақырғы тілегім болсын депті. Ал айта ғой, атың кім еді депті түлкі. Атым Маңғыт депті бөдені. Түлкі аузын ашып Маңғыт дей бергенде, аузыңа саңғыт деп бөдені ұша жөнеліпті. Осыдан былай түлкі мен бөдені достықтан айырылысыпты.